Есте отсын? Ойын ойнап отырмын. Ойыннан саған мүйіз шыға ма? Е, спортпен айналыспайсыңдар ма? Әскерге кім барады? Е, мына өкіметтің берген пайдаланып тартылмайсыңдар ма? Тұр, таста. Ертең отанды осы ойын ойнап қорғамақшысыңдар ма? Мен осыны бұрын турнирге айналғанда 50 рет айланатынмын. Ал жұрттың бәрі мені көріп вентилятор екен деп ойлап қалған. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай, давай, давай. Э, не болды? Шаршап қалдың ғой? Осының бәрі ана энергетик ішкенің кесірі. Қымыз ішсең ғой, 40 рет әшін тартыламын деп. Бар, спортпен айналыс. Отанды қайтып қорғамақшы болды. Естен шығып қапты ғой. Айсұлу үйінде болса болды енді. Айсұлу! Айсұлу! Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Айсұлу үйде ме? Айсұлу дедер мен қалаға кетті. Сендер бұнда не істеп жүрсіңдер? Олар жолда кетіп бара жатыр. Қайсы? Төтесінен тартсаңыз тура алдына шығасыз. Оталып тұр, оталып тұр, басыңыз. Құрыс қасасаңызшы. Жол болсын, тартыңыз. Қалай жұмысшы? Бәрі дұрыс па? Жақында жаңа концерт. Жұлдыз болатын күн жақын. Елістеші, Дидар Марат. Бүкіл жерде мен атым. Үлкен келісім шарт. Ақша. Дидар шындеші. Менің саған не керек? Мен екеуміздің болашағымыз туралы айтып отырмын. Екеуміз деген әңгімені мен естіген жоқпын. Жан, мен жеңісім сен жеңісің емес пе? Ұмыт қалдың ба? Иә, Дидар Марат, жұлдызыңыз жанып тұр. Қасыңыздағы скрипкаш қызбен таныстырмадыңыз ғой. Өте өнерлі қыз. Танысып қойыңыздар. Айсұлу. Айсұлу, таныс қой. Мәулен Қайратұлы. Шоу-бизнестің акуласы. Дидар, асыра сілтеп жібердім. Жай ғана Мәулен Қайратұлы. Рас. Асхат Айдарұлы. Ол да атақты кісі. Асхат Айдарұлы. Қуаныштымын. Асхат Айдарұлы. Мен де қуаныштым. Өнеріңізге тәндіміз. Сіздер үлкен өнерпаз шығар. Скрипкада керемет ойнайды екенсіз.
Рахмет. Дидар, Айсулуды тасада ұстамай, жеке жоба ретінде халыққа таныстырғаның дұрыс. Әрине. Айсулу. Бір-екі минутқа шыға тұрасың ба? Жақсы. Сонымен. Сонымен, мырзалар. Қол қоямыз ба? Әрине. Жақсы. Бірақ менде бір шарт бар. Бұл жобада міндетті түрде Айсулу да болу керек. Не? Әйтпесе, келісім шарт күшін жояды. Көлік тоқтатшы. Тоқтатшы деп саған. Не болды? Таныстың көрдің бе? Айсулу. Саған не керек? Маған Айсулу керек. Айсулу маған да керек. Айсулу, ол сен үшін сүймейді, сен оны білесің ғой. Ақмақ болма. Айсулу, сен оған сенесің бе? Оның үстіне Лаураға жасаған тірлігін ұмыт қалдың ба? Бұның барлығын сен ғой жасаған, е? Шықшы бері қарай көп сөйлемей. Не отырсың, шықсайшы бері қарай. Кеттік. Айсулу. Дидар. Шофик, не болды саған? Бұл жерде біраз әңгімейді қоятын ек. Көңілсің ғой. Жоқ ғой. Бар көңіл күйім. Енді не мала істедің? Неден тыныштық па, неден шаршадың? Бәрі. Ауылда әңгіме таусылды ма? Жоқ ғой. Жаңалық десең, ауыл толып тұрған әңгіме ғой. Бірақ не қыламыз? Гу-гу, өсет жұрттың әңгімесіне сеніп мені аңқамын ғой. Бір адамның тағдыры шешіледі ғой бұл жерде, дұрыс па? Ол неғып әңгіме қыла берді мен түсінбеймін. Енді ешқандай ешкімнің әңгімесіне араласпаймын. Болды. Ойбай, Шопи. Сен кәдімгідей әңгіме айттың ғой қазір. Рас қой, рас қой, дұрыс па? Дұрыс қой. Мені көрдің ба, сөз деген адамға қалай әсер етеді. Болса енді сен тез-тез мына дүкеніңді жапсай. Қазір үйістіп отырғанда тойдан кешігеміз екеуміз. Әлі үйге барып киіну керек, шашымызды әдемі қылып шығуымыз керек. Үйістіп тұрғанда тойдан кешігеміз, жүр. Болды? Дүкен жабамын да мен де барам қазір. Неге барасың? Әй, білмеймін, табам ғой. Бұл тез-тез кешігіп қалмайық. Менен бұрын кіріп кетпеді. Барамыз ғой, бірге барамыз. Жастар бақытты болсын. Ай, Шопи, жарадың ей. Ақылы бар ғой дегенмін. Так.
қолың салам, қолға темедегі. Әйтеуір бір айып тұрсын деп. Бір қайда деп, сен. Әй, әсен қызым. Әсен. Әзжан дадыңыздың әрі? Атидандар жағы ретті үйірдің? Давам жағы жұрдың. Бастаймыз ба? Бәрі келді. Бәрі келді. Кішкене тұншталай, құрметті ағайдар мүлі. Бір елді қылықты қызы елімізге келін бөп түсіп жатыр құдай қызы. Мақсат жан келін құтты осыз айналайын. Бәрі келді. Мақсатқа қол соқ қойыңыздар. Бәрі келді. Бұрау енді беташарға дейіндарыңыз дайындап тұрыңыздар, ашаларыңыз құрметті ағайдар. Баяғыда бірі беташарға көгі 500 теңге сапты. Сейтсе келіні сәлем самай қапты үш күннен кейін. Содан кейін ақын екен келінді айтыпты көгі. Айналайын келін, баққыс оп келдің, толдың келін. Отбасымызға баққыс оп келдің келін. Басында сәлем салын жөк, ол сәлемді салмайтын болдың келін депті. Сейтсе бұл келінді ақын екен. Келін айтты. Дұрыс айтасыз. Бақ құсы болып, отбасыңызға қондық ата, толған айда толдық ата, бетажарда 500 теңге салған тұғыз, сол үш күнмен біз расчет болдық ата депті. Ай, мен ай! Ай, мен қатырам! 15 күнде сағы ұзақтан құрсаңызда, ұзақтан сәлеміз алды. Бәрекет олайымызда бетажат бастаймыз ба? Дайынсыздар ма? Ақшылан дайын ма? Айшан дайынсын ба? Жібер олайымызды музыканы. Қол соғып тұрамыз кәнігі. Ал ағайын, ағайын, біргәдіңе жарайын, бетін ашып келімдің, көрімдігін алайын. Алыс ауыл арасын, жақын қылған нағашым, ағайынның арасын, тату қылған нағашым деп. Нағашылар бір сап қойыңыздар. Нағашылар, Күмісбек, Алтынбай, Орынбасар, Қарлығаш. Нағашыларға бір сәлем. Мәрттігі адам көңілін бұзбай деген еш қашан. Өзіңізді әрғашын ұстық көріп жүрмін. Келін, әй, бәрі келді. Қосоғай ағайында. Келінің маңдайына сүйіңіз, маңдай алды келіні болсын. Еріне тиіспеңіз, егесі бар. Ие. Ал олай болса, келіндерді алып кіріңіз әшке. Әй, мақсат. Рахмет. Батаны қойып, ол жүр ауыз бөлі. Ауыз бөлі. Билей беріндер, билей бері, билей бері. Я дидар, миллиондар көкке ұшты. Бұл жағдайда не істеуге болады? Асхат аға, бір жолы кешіріңізші. Бәрін орнына қоям. Бәрін орнына қоям дейді. Астындағы көлігің, үйің де менікі. Бұл мәселен қалай шешпекшісің? Айсылымен сөйлесем. Жоқ дидар, осы мен өнердегі жолым бітті. Асхат аға. Дидар, мен саған ескерткенмін. Сенің Айсылуына түкіргенім бар. Бастысы мен үлкен ақшадан, абыройдан айырылдым. Ал мені ұятқа қалдырған адамдарды. Мен еш қашан
аямаймын. Асхат аға. Can kabay bir geçi veri. Canım, kolay bir sakın. Günüm, canım kolay. Ay, kolunum, kolunum zarığım. Ay, ne lan? Zarığım bir geç. Mandayla siyin kolunum. Zarığım benim. Ey balam, ey balam, jaraysın. Hantan koy mu nol? Ha, men tuğalım kısta ne oğan sizlerle? Oy, Туған күнден басқа да себептер бар ғой. Үйдегілерге не болған? Не болыпты? Білмеймін ғой. Таң атпай бәрі мәз ғой. Мәз болса, көңіл күйлері жақсы да. Can, aç ne bu zıdır? Ne etayım? Sağa mına körünüz. Bir türlü boğup durgan yok mu? Yok. Jumısqa ne qıp barmağan hiç kim? Demalış çıkar. Aydağı demalış. Bugün düysen bugün. Can, jumbaqtamay aç ne bu zıdır? Özün tap. Aa, әке шешең қыдырып келе жатыр ма? Жоқ. Әлде кредит алайын деп жатырмыз ба? Фантазиядан жұрдай екенсің, Жанболат. Ай, адамды жынды қылмай, айтыңдаршы. Ей, балам. Ей, келші бер. Бері кел, құлым. Кел, кел. Кел, отыр. Кел, отыр. Ой, мынау да бала ұқсап, мынаяқтан жігіт, мынаяқтан келмейсің ба? Әй, қысқасы, мен ата болатын болдым. Солай. Ата болғаныңыз, ертерек қартайып. Ой. Ал менің жүрегім жарылып кетейін деп отыр. Апа болатын болдым. Сіздерге не болған? Ойбай, ау балам, ау. Сен әке боласың деп жатырмын. Иә, ой, сен де тең. Дымды білмеген дымды білмейді деп. Ойбай, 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 құлымнан, құлымнан. Не болды әмді, жүрегі жұмыстағы өзінің құлымнан. Айналайын. Екі қабаты әйелдер талып жатыр жет, сен талғаныңа жол болсын, тұршы бол. Рас па? Ойбай, мен тағы кетті ғой. Ай, құлыным, құлыным. Жарығым ау, болсаңшы, ойбай, мен ау болды, тұрсын, тұрсын. Ой, әшін жатқан шығырып қоймыш апа. Ай, болды, болды, тұрай, Жанболат. Ай, балам, тұр. Сыйладың маған ғажап әлемді Сен шырқаттың маған әсем әуінді Таңғаламын сенде бәрі әдемі әдемі қандай Көз алмаймын қарай Маған сенің күлкің Жақсы, бәрі ойдағыдай. Сен оқуыңды аяқтағаннан кейін ауылға қайта оралу жарай ма? Жарай. Енді ол міндетті түрде ғой. Бірақ мен келем деген шешіме қарама, ұқтың ба? Ауылда сенен басқа сұлуы жоқ қой. Солай ма? Иә. Қайта сен
Не мен? Абай бол. Үлкен қалада жүрсің. Жүрген шығар, алдынан шығып жігіттер. Қарындастан сайық, қарындастан сайық деп. А, қызған жатсың ба? Мен саған шын айтам. Жарет. Сен мені сүйесің бе? Жоқ. Не деп отырсың? Жоқ дедім ғой. Әзіл. Әрине сүйем. Балдай тәтті үнің ұнайды. Күндей жарық жүзің ұнайды. Сезесің бе? Маған сенің көзің ұнайды. Жылу толы сөзің ұнайды. Еркелеген кезің ұнайды. Сенесің бе? Сенің күлкің ұнайды. Балдай тәтті үнің ұнайды. Күнде жарық жүзің ұнайды. Сезесің бе? Маған сенің көзің ұнайды. Жылу толы сөзің ұнайды. Еркелеген кезің ұнайды. Білесің бе? Маған сенің күлкің ұнайды. Балдай тәтті үнің ұнайды, күндей жарық жүзің ұнайды, сезесің бе? Маған сенің көзің ұнайды, жылу толы сөзің ұнайды, еркелеген кезің ұнайды, сенесің бе? Сен мұнда не қылып жүрсің? Бәрін қайтадан бастауға әлі кеш емес сияқты, иә? Қалай білесің? Мен кеш деп ойлаймын. Неге? Мен сені сағындым. Ал мен сені сағынған жоқ. Солай ма? Енді мені сағынсаң неге қалай кетіп қалдың? Мен үшін сүйсең неге жібересің? Ал мен сен мені үшін сүйеді деп ойлаған жоқ. Мен де солай ойладым. Браво! Дидар! Не деген әдемі көріңіз? Саған не керек? Маған ең керек нәрсені алып қойдым. Не істеп жүрсің мұнда? Көзіме көрінбеші дедім ол саған осымен бәрі бітті. Айсұлу, Айсұлу. Сен мен бүкіл карьерімді бұздым. Сен үшін бәрінен айрылдым. Менен саған не керек екен білмейді деп ойлайсың ба? Ал сен не үшін деп ойладың? Бауырым. Ержан. Жүрші жүгітше сөйлесейкші. Не деген бақыл жігіт. Маған қалай қарайсың? Дидар. Не үшін шығар мынаны? Шығарсаң істе енді. Дидар, керек емес өтініш. Сіз ажықта? Ержігіт. Не стой температура? Ей, Жекежан! Ержігіт, Сикош жедел жәрдем шақыр! Бұл! Ержігіт, бәрі тұрса? Ержігіт, өтініш бірдеңе деші, Ержігіт, өтін. Ал енді құрметті тыңдарман, шоу-бизнестегі шулы жаңалықтарға келсек. Белгілі әнші Дидар Марат 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Сонымен қатар әнші сот шешімінің нәтижесінде жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өткізеді.
Ал енді құрметті тыңдарман, келесі жаңадан танылып келе жатқан жарық жұлдыз Сикоштың әніне құлақ салыңыздар. Тағы Шелбек па? Дәл оған жұрыс келін, көшінің келіне. Шарлы қайтта жүрді ме? Пісімілді. Әй! Әй! Дағыған қиып тұрсы. Отыр! Әй, мында отыр! Ға? Әй! Аузың нағы бағы қиқпаған. Шай құй. Ата, өзім құям. Әй, шырағым, бұның үйренген жұмысы. Қия ба? Келесін толдырмай қия. Дезек сұр атқан жақсын. Шелфек сен екен. Ой, тастай құта қыда. Кішкене қамырың қалыңды осаңдар. Қамыр ұқытты кенесі. Тек кеше просто кеше Шелбектерін ішкен шайладық. Өйткенде миым зор кетті. Мынаша жараса дейміз ғой. Е, қиялдама. Бұл сенің кешегі ерлігің үшін. Көреміз. Сіздің бойыңызда тұнып тұрған талант бар екенімен бірден байқадым ғой. Қандай талантты жан екенсіз? Сізге талантыңызды тұншықтыруға болмайды. Адамға құдайдан 1% талант, 99% еңбек беріледі. Сол бір талант, 1% талантты өшірмеу керек болмайды сізге. Мен сізді жұлдыз қылам. Сосын мына алтындай саусақтарыңызды аялау керек сізге. Егер қаласаңыз, қалаға барып кішкене қыдырып қайтсақ қалайсыз? Сағыраш? Не ағып тұрсың? Жандерің қап қарау кетті. Мені алдап, сулап, сөйтем өзіңнің жүрсің мынау екен ғой. Қойшы қайдағын айтпашы, Сағыраш, не айтып тұрсың сен? Немене, жұлдыз қылам деп құлағынан теуіп тұрсың ба? Мені де жұлдыз қылам дегесің. Шығардың міне жұлдызымды, 5 жұлдызымды. Қарындасым, хабарласамыз, е? Жақсы онда айналайын. Хабарласпайды! Айқайлы, мұшы, неге өйтесің? Байын бір ай көрмеген қатын сөйте ма? Жандерім, кел, жаң, әкел саттарын бәрін. Жүр, ішке кіреміз. Немене ана басыңа темеретке шық кеткен ба не? Қарылмайсың ма, Сағыраш, сенде қызықсың? Бәрі қап қарау, кеп кетті қауға бар. Жүр, ішке кірік. Азық кеткен балалардың бәрілігі. Өзің тамақ жейбегенше берсешін оларға да. Oh.